Индонезияның Джакарта мен Палембанг қалаларында өткен жазғы Азия ойындары осымен тәмәм. Ел қоржынында 76 медаль, 15 алтын, 17 күміс, 44 қола. Ал жалпы есепте Қазақстан 9-шы орында місе тұтты. Айта кету керек, бұл ел құрамасы үшін осы сайыс тарихындағы ең төменгі көрсеткіш. Саралап көрейік. 1994 жылғы Азия ойындары. Жапонияның Хиросима қаласы. Ел қоржынында 27 алтын. 1998 жыл. Тайландтың Бангкок қаласы. 24 алтын. 2002 жыл. Оңтүстік Кореяның Пусан қаласы. 20 алтын. 2006 жыл. Катар. 23 алтын. 2010 жыл. Қытай. 18 алтын. Және осыдан 4 жыл бұрын Оңтүстік Кореяда құрамамыз 28 алтын алып, ел мерейін үстем еткен еді. Көпшілік үміт артып, сенім білдірген боксшыларымыз өкінішке қарай жеңіс тұғырынан көрінбеді. Финалға шыққан қос спортшымыз Асланбек Шымбергенов пен Әбілхан Аманқұл қарсыластарынан ұтылып, Азиаданың күмісін еленді. Бокстан ұлттық құраманың бас бапкері Мырзағали Айтжанов өз сұхбатында спортшыларымызға төрешілер тарапынан қысым көрсетіліп жатса, жеңіске жету екіталай деген болатын. Биыл 15 алтынды қанағат тұттық. Семсерлесуден сайысқа түскен саңлағымыз Дмитрий Александрин қоржынымызға алғашқы алтынды салды. Велоспортта 2-1 үздік көрсеткіш жерлесіміз Алексей Луценконың еншісінде. Ал байдарка мен каноэде есуде жекелеген сайыста Инна Клинова жеңімпаз атанса, дәл осы спорт түрінен еліміздің ерлер құрамасы алдына қара салмады. Гимнастарымыз да алтыннан алқа тақты. Жеке жарыста ел намысын қорғаған Алина Әділханова қатарынан оқ бойы озық шықса, көркем гимнастикадан қыздар құрамасы да үздіктер сапынан көрінді. Ал жеңіл атлетикадан Лондон Олимпиадасының чемпионы Ольга Рыпакова үмітімізді ақтап секіру спортынан Азияда алтынын иеленді. Самбодағы қос саңлағымыз Бағлан Ибрагим мен Ділдәш Құрышбаева да сыннан сүрінбей өтіп, мерейімізді үстем қылса, джиу-джитсу спорты бойынша сайысқа түскен Дархан Нортаев пен Руслан Исраилов қатарластарынан қар үзіп шықты. Ал дзюдо күресінен ел намысын қорғаған Дидар Хамза 81 келі салмаққа дейінгі жарыс жеңімпаз атанса, финалда қарсыласымен де жарақатымен де күресе жүріп қытайлық спортшыны 2-0 есебімен ұтқан каратэші қызымыз Гузалия Ғафурова қайсар мінезімен көпті тәнтетті. Биылғы жазғы Азия ойындарының алтын нүктесін судобынан еліміздің ерлер құрамасы қойды. Олар Азияда да осымен 3-ші рет үздік атанды. Айта кету керек, чемпиондарымыз ел үкіметінің қаулысы бойынша 10 000 доллар, күміс жүлдегерлер 5 000 доллар, қола иеленгендер 3 000 доллар сыйақы алады.